қадірлі тыңдарман енді осы қазақ шежірелерінің құрылымын қысқаша айта кетейік мысалы мәшүр жүсіп көпейұлының қазақ шежіресі еңбегінде орта жүз алты деген ә, сөз қолданылады осы жерде біз бір ерекше ә, дәстүрлі ұғым, ұғымды көріп отырмыз яғни арыс деген ұғым сонда бұл арыс сөзі бұл тайпа ру қауым дегеннің қайсы мағынасына жатады деген сауал туындауы мүмкін егер біз түркі моңғол сөздіктеріне назар аударатын болсақ онда бұқат базылханұлы дайындаған қазақ моңғол сөздіктерінде арс ескі түрік моңғол сөзінде нәсіл деген мағынаны білдіретіндігін көрсеткен нәсіл яғни бұл бір әлеуметтік бір топ оны міндетті түрде қазір біздің қазақ тілінде қолданылатын нәсіл раса деген мағынада түсіну қажеті жоқ ол тек қана халықтың ә, қауымдасу барысындағы ә, жаңағы бір тармақтарының өзара қосылуын білдіреді алты арыс орта жүз дегенімізде оның ішінде ә, негізгі арыстары арғын найман қыпшақ керей уақ қоңырат сияқты аталар аталады сондай ақ кейбір қазақ шежірелерінде орта жүз жеті арыс деген ұғым бар оның себебі жетінші арысқа яғни жетінші сол ру тармаққа тарақты атасын қосылатындығын баяндауынан шығып отыр міне бұл ру құрылымдық жүйе бұл қазақ дәстүрлі қоғамының әлеуметтік және әскери саяси ұйымдасуының құрылымын көрсетеді өйткені біз жоғарыда айтқанымыздай бұл рулық құрылым дәстүрлі қоғамдарда бір мемлекеттің аясында оның саяси басқару жүйесінде жасақ жасақ даярлау сарбаздарды атқа қондырып аттандыру жауға қарсы қою мағынасындағы әскери терминологиялық жүйеге жатындатындығын байқауымызға болады Ә, егер ә, кіші жүз алшын құрылымына келетін болсақ қазақ шежірелерінде әлімұлы байұлы жетіру жетіру сияқты әлеуметтік рулық құрылымдар бар екендігін байқауымызға болады олар көптеген үлкенді кішілі ә, рулық аталықтардан ата бабаларынан құралады ә, бұндай ұйымдасудың ә, астарында біз айтқанымыздай Ә, туыстық қарым қатынастар жататыны белгілі ендеше ә, біз осы қазақ ә, шежірелерінде айтылатын орта ә, жүз және кіші жүз руларындағы құрылымдарды алты жеті немесе үш деген ә, ә, сандық ретпенен көрсетілдігін көрсетілетіндігін байқаймыз ә, бұл ә, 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 сандық атаулардың өзі үңгі, әрине бір заңдылықтарға бағынады ол әрине сол бір қауымның ә, жасақ құраудағы атқаратын ә, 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 ә қызметтеріне байланысты болса керек сондай ақ мысалы ұлы жүз үйсін деген ә, тармақта ә, қазақ шежірелері бойынша оның негізгі өкілдері ә, нақты үйсін сары үйсін қаңлы жалайыр сияқты ірі ә, ру тайпалық ұйымдарменен ерекшеленеді ә, солардың ішінде ә, үйсінге жататын топтары дулат және дулаттың ішіндегі үлкен аталар және шапрашты ә, және жалайырдың әртүрлі рулық топтары барлығы қауымдаса келе сол ұлы жүз үйсін қауымын ә, жаңағы ұжымдық мағыналарын қамтитындығын біз қазақ шежірелер деректерінен байқауымызға болады сайып келгенде ұлы жүз үйсін орта жүз арғын кіші жүз алшын жалпы қазақ жерінің тұтастығын қамтамасыз ететін әлеуметтік әскери ұйым болғандығын байқатады қазақ жері ұлан ғайыр ұла дала өлкелерін қамтып жатқаны белгілі оның шығыс бөліктері ә, оңтүстік шығысында бұрын моғолстанға қарасты болған ә, жетісу өлкелері кезінде шағатай ұлысы ә, аясындағы территориялар ә, үгідей ұлысындағы территорияларды қамтыған сондай ақ ә, қазақ қалқының ә, жер аумақтық ә, құрылымы ә, сол ә, алтын орда ә, кезеңіндегі ә, ә, әдебиеттерде көрсетілетін жошы Ә, дешті қыпшақ алқаптарын қамтып жататын үлкен ә, кең алқапты далалы, далалы аймақтарды қамтып жатыр міне ә, бір шеті алтай тарбағатай жетісу өлкелері шығыста ал батыста еділ жайық ә, маңғыстау үстірт ә, арал каспий төңірегіндегі алқапты жерлер сахаралар солтүстігінде тобыл ұлы ертіс өзендері және ә, оңтүстігінде ә, сыр дария бойы мәуріннах өлкелеріне жалғасып кететін қазақ рулық құрылымдарының байырғы замандардан қалыптасқан этникалық территорияларды қамтып жататындығын біз көреміз осынау ұлы дала өңірлерінің ұлан ғайыр жерлерін барлығын бір билікке бір саяси басқару жүйесіне қарату амалдары қазақ қалқының дәстүрлі рулық құрлым аясында іске асырылғандығын айтуымыз керек егер қазақ хандығында осындай әлеуметтік әскери және саяси басқару ұйымдасу тұрғысындағы рулық құрылымның өзіндік заңдылықтары қызметтерін атқармайтын болғанда онда осын, осынау ұлан ғайыр жерлерге е болып соған еліп жасау мемлекет құрып тұру қиындыққа соғар еді сондықтан қазақ тарихында қазақтың әлеуметтік әскери ұйым ретіндегі рулық құрылымын ең алдыменен қазақ жерлерін қауіпсіздігін қамтамасыз ететін сондай бір кешелі кешенді әі әрі күрделі ә, мағыналарды қамтитын ә, қоғамдық институт мемлекеттік институт болғандығын біз айтуымыз керек ә, қазақ қауымы деген еңбекті жазған Сабит мұқанов осы қазақ қоғамының ә, рулық туыстық негіздегі әлеуметтік ортаны қалыптастырудағы үлкен қызметтерін жақсы атап өткен мысалы қазақ қалқының ә, аймақтары ә, ү ә, қазақ халқына тән үш жұрт әлеуметтік мағналарменен үйімдасқандығын байқауға болады мысалы ә, қазақ шежірелері әрбір ә, тұлға өз алдына өз жұрт болып табылады сондай ақ оның ә, нағашы жұрты және қайын жұрты деген әлеуметтік туыстық тұрғыдағы үш тарапы бар екендігін көрсетеді міне осы үш тараптық қарым қатынастар өз жұрты қайын жұрты нағашы жұрты деген қазақ қоғамындағы құдандалы туыстық әлеуметтік қарым қатынастарды түзген соның арқасында қазақ халқының ұлт ретінде ұйысу тұтас ынтымақты ел болуын қамтамасыз еткендігін байқаймыз егер ә, қазақ халқында осындай ә, рулық құрылым болмағанда қазақ ұлты өзінің ата бабаларынан аманат болған ұлан ғайыр жерлеріне ие болу мәселесі қиындыққа соғар еді сондай ақ қазақ халқының мәдениетінің өркениетінің дамуындағы осы рулық құрылым институтының үлкен қызметі бар екендігін атап өтуіміз керек мәселен сонау алтайдан каспий жағасына дейін жетісудан еділге дейін аралықта жатқан осы қазақ жұртшылығы мәдени тұтастығын бір тіл аясында ортақ діни ұстанымдар тұрғысында құндылықтар жүйесін қалыптастырғандығын байқаймыз ендеше бұл рулық құрылымды біз мәдени тұрғыда ол қазақ қоғамының әлеуметтік ұйымдасуындағы бір үлкен құндылықты институт ретінде бағалауымыз керек ол қазақ қоғамының ыдырауына емес қазақ қауымының бірігуіне қызмет еткен және болашақта да ол өз қызметін жалғастыратын болады себебі әлеуметтік әл қоғамдық қарым қатынастардағы ең баянды нәрсе ол дәстүрлі қалыптасқан салт сана қазақ халқының ру ғұрылымдық отбасылық әулеттік ортақ генеалогиялық ата тектік ә, тарихи санасы халықтың ә, біркелкілігіне тұтастығына қызмет етеді деп нақты айтуға болады ендеше біз тарихи тұрғыда бұл ә, рулық құрылым ә, оның мағыналары үлкен ә, ғибратты дүниелерді қамтиды қамтитындығын байқауымызға болады ә, қазақ шежірелерін дүзген адамдар қазақ қоғамында қадірлі болып саналған ол әйгілі қариялар рубасы болған ақсақалдар ел бірлігін ойлаған ынтымақтастырған сол қазақ қауымының тұтастығына қызмет еткен тарихи тұлғалар болған қазақ халқының би шешендер сөзінде және қазақ шежірелер үлгілерінде осы қазақ халқының тұтас мемлекет құру жолындағы ұлт болып ұйысуындағы осы әлеуметтік институттың рулық құрылымның мағыналарын үнемі атап өтіретін, әт, атап өтетін болған қазіргі зерттеушілердің тарапынан осы қазақ рулық құрылымын зерттеп жүрген біздің белгілі ғалымдарымыз бар мысалы тарихшы талас омарбековтың зерттеулерінде уахит шәлекеновтың еңбектерінде берекет кәрібаевтың зерттеулерінде бүркіт аяғанның зерттеулерінде сол ежелгі кезеңнен бастап ә, бергі қазақ заманына дейінгі сол ә, ру құрылымдық аясындағы қазақ қауымының қалыптасу тарихын жақсы суреттеген әрине ә, бұндай тарихи сана дәстүрі жоқ жерден пайда болмайды оған негіз болған мәселе ол 19-шы ғасырда ә, еңбек еткен шежірелерді қаттыған қазақ тарихшылары шәкәрім құдайбердіұлы мәшүр көпейұлы нұржан наушабайұлы құрбанғали халиди және ә, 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 басқа да қазақтың әйгілі тар, тарихшы тұлғаларының еңбектеріменен байланысты соның қатарында біз мұхамеджан тынышбаев сияқты қазақ тарихшысының еңбегін ерекше атап өтуіміз керек ол қазақ халқының тарихына материалдар деп аталатын еңбегінде қазақ халқының рулық құрылымына байланысты құнды деректерді хаттап үлгерген қазақ тарихын қарастыруда рулық құрылым институтын ә, ажырату ә, бөліп ә, оны немесе ескермеу ол мүмкін емес шаруа өйткені қазақ тарихының дәстүрлі ә, даму барысындағы рулық құрылымның орны ерекше қазақ шежірелерін зерттеуде бірнеше аспектілер бар ең алдыменен қазақ шежірелерін қазақ халқының тарихи дерек көзі ретінде қарау ол өте маңызды сондай ақ қазақ шежірелер қазақ этнографиясының маңызды дерек көзі болып табылады осы тұрғыда біздің арнаған еңбектеріміз қазақ шежіресінің тарихи этнографиялық және тарихи деректанулық тұрғысындағы мағыналарын ашқан тарихи этнографиялық тұрғыдағы шежіреге көңіл бөлу мәселесі ол 19 тоғызыншы ғасырдан бері дамыды шоқан уәлихановтың еңбектерінде қазақ шежіресі зерттеуі бар сонда бұл қазақ қоғамының ә, дүзілу, реттелу мағыналары осы бұрынғы қазақ шешірешілерінің еңбектерімен іске асырылған деген ойды айтады әлкей хақанұлы марғұлан еңбектерінде қазақ этнонимінің қалыптасу қазақ руларының ә, тарихи даму барысы қаз, ежелгі қазақ тайпалар атты еңбегінде зерделенген сондай ақ бұл тарихи этнографиялық тұрғыда қазақ шежірелерін зерттеу дәстүрі Ә, кейінгі қазақ тарихшыларының еңбектерінде орын алады мысалы марат сәбитұлы мұқанов халел арғымбаевтың еңбектерінде қазақ жері қазақ рулары қазақ шежірелері мәселесі қамтылған қазақ шежіресі хақында деп аталатын монографиялық еңбек үлкен академиялық зерттеу зерттеу монографиясы қатарына жатады онда айтылған маңызды тұжырымдарды ә, ескермеуге болмайды сол тұрғыда ә, қазақтың тарихнамасы шежірелік деректерден бастау алатындығын ескертуіміз керек орта ғасырлық кезеңдерде қадырғали жаларидің шежірелер жинағы немесе ә, мұхаммед Қайдар дулатидің тарихи рашиди еңбегіндегі мағлұматтар немесе бабырнамадағы еңбектер жанрлық жағыдан оларды шежіре деп атауға толық негіз бар енді оның негізгі белгісі ретінде айтатын болсақ қазіргі ғылымда қалыптасқан анықтама бойынша шежіре қазақ тіліне кірме сөз ретінде деп түсіндіріп жүр яғни шежіре ол араб тілінен кірген шаджарат деген сөз деп айтылады шаджарат араб тілінде ағаш деген мағынаны білдіреді Ә, бірақ бұндай көзқарасқа біздің ерекше пікіріміз бар шежіре бұл дәстүрлі түркі сөзі ол араб тілінен де парсы тілінен де келмеген ол түркінің шежі деген сөзінен шыққан мағыналы ұғым оны алғашқы рет жазба әдебиетте пайдаланған түрік тіл, тіл зерттеушісі тарихшысы махмуд қашқари диуани лұғат ат түрк еңбегінде бұл кітапты мен әртүрлі аңыз әпсаналарға тәмсіл сөздерге және шежірелерге сүйеніп жаздым деген сөзі бар ендеше алғашқы шежірелерге сүйенген адамдардың бірі махмуд Қашқар екендігін диуани лұғат ат түрк кітабынан байқауымызға болады ал ә, түркілік кезеңге жататын үлкен ә, эпикалық туындылар мысалы қорқыт ата оғызнама, ол өз заман шежірелері болғандығын әлкей марғұлан еңбектерінде көрсетілген өйткені шежі деген сөз бұл жады деген мағынаны қамтиды қайта қазақ тілінде біз қолданып жүрген жады жаттау жатқа білу деген сөздер ол түбірі жағынан иран тілінен кірген сөз екендігін аңғаруымызға болады осы тұрғыда шежіре сөзі түркінің шежі сөзінен шыққан ұғым екендігін біз ескерткіміз келеді яғни қазақ шежірелері дегеніміз бұл қазақ халқының тарихи генеологиялық жадысы халықтың ұжымдық еңбегінің нәтижесі мәшүр жүсіп көпейұлы қазақ шежіресі туралы айтқан ойларында бұл шежірелер дейді құлағының тесігі бар кеудесінің есігі бар ұқпа құлақ ақсақал жандардың ең-ең еңбегінің арқасында сақталып келген деп көрсетеді ендеше шежірелердің сонау дәуірлерден тарихи заманалардан өзінің сабақтастық пен жалғастығын табуы ол ең алдыменен халықтың ұжымдық тарихи генеологиялық жадысына байланысты болғандығын байқаймыз міне бұл дәстүр қазіргі уақытта да жалғасуда әртүрлі қазақ әулеттері өздерінің ә, шығу тегін рулық құрылым негізіндегі талдап зерттеп шежіре кітаптарын жариялауда бұл ә, бұл жағдай біздің қазақ халқына тән дәстүр ретінде бағалануына лайық өйткені қазақ халқының өзінің ұлттық құндылықтар жүйесінде ә, үлкен бір адамға тән қасиеттің бірі тектілік деген ұғымнан шығады яғни адамның қасиеті тек тер, тегінен жалғасады а, яғни оның генеологиялық генетикалық тұрғыдағы бұрынғы ата бабаларынан ә, жалғастығын тауып келе жатқан адами қасиеттер ретінде түсіндіріледі сондықтан тектілік ұғым қазақтың тарихи санасында ол орныққан ұғым оны біз ескермеуіміз мүмкін емес оны жоққа шығаруға да болмайды сондықтан қазақ шежірелері деген ұғым тектілік ұғымменен ә, тікелей байланысты 18 -ші, 19 он тоғызыншы ғасырлардағы еуропалық ресейлік зерттеушілердің еңбектерінде бұл қазақ халқы өзінің тектілігіне ерекше назар аударады деген ә, баға берілген олар өз аталарынан 14-20-25 атасына дейін аталарын аттарын есте сақтауды әдетке айналдырған дейді ендеше ә, бұндай ә, мәдени құндылық ол ғасырлар бойы халықтың ә, бойында қалыптасқан салт сана екендігін біз ә, мойындауымыз керек ә, қазіргі уақытта әрине қазақ шежірелерін түзілуінде ә, қиындықтар да кемшіліктер де кездесіп жатады ол осы жиырмасыншы ғасырдың ғасырда қазақ қол, қалқы көрген үлкен зұлматтар нәубеттердің кесірінен деп білеміз кешегі 1921 тоғыз жүз жиырма бірінші жылдардағы ашаршылық одан кейінгі ә, саяси репрессиялар жүрген жылдардағы қуғын сүргіннің сондай ақ ә, екінші дүниежүзілік соғыс майданында қалған қаншыма қазақ боздақтарының ұрпағы жалғаспай қалғандықтан шежірелерде бізде үлкен ә, ақтандықтар пайда болды қазіргі уақытта қазақ шежірелерінің дамуына ә, енді одан да зор қиындықтар туындау мүмкін себебі ә, қатардан шежіре айтатын ақсақалдардың саны күннен күнге азаюда бұл дәстүрді жалғастыратын сол қариялық дәстүр үзілу мүмкін ендеше дергезінде сол ауызша сақталып келген тарихи генеологиялық жады үлгілерін біз хатқа түсіріп хаттап үлгеруіміз керек егер оның барлығы жазылып қазақ шежірелері сияқты түзілетін болса онда біздің ұлттық этникалық генетикалық паспортымыз төлі құжатымыз дайындалды деп айтуымызға болады осы мағыналарды біз дұрыс түсінетін болсақ тарихи тұрғыда бұдан көп ғибрат алуға болатын болатын мәселе екендігін байқаймыз ә, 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 қазақ шежірелерінің ә, құрылымы әдетінде қазақ хандығы кезеңін көбірек қамтитындығын қазақ шежірелері нұсқалары байқатады сол тұрғыдан алып қараған кезде осы қазақтың әйгілі рубасылары негізі алтын орда мемлекетінің соңғы кезеңінде жасаған әйгілі тұлғаларға немесе қазақ хандығы құрылған кезеңдегі өмір сүрген Ә, адамдарға барып жалғасатындығын байқауымызға болады жалпы шежірелік дәстүр ә, орта ғасыр кезеңінде түркі қауымдарына одан арғыда тіпті ғұндарға да тән болғандығы тарихи деректер растайды мысалы ә, римдік тарихшылар ә, грек грек тарихшылары және басқа ертедегі еуропалық ә, тарихшылар олардың қатарында приск паниский немесе басқалары мысалы ғұн патшасы атилланың шежірелерін кітаптарына хаттап кеткен сонда бір деректер бойынша атилланың ғұн билеушісі атилланың 14 төрт он жеті атасына дейінгі есімдері тарихи кітаптарға хатталған делінеді демек ол ғұндар кезеңінде де шежірелерді генеологиялық ататек дәстүр ретінде түзу болғандығын біз сондай мағлұматтардан байқаймыз әрине бұл, бұл мағлұматтар өте фрагментарлы үзік болып келеді біз оны тұтас бір үлкен жаңағы бірнеше мыңжылдықтарға жалғасқан шежірелер ретінде оны дүзіп шығу қиындыққа соғады дегенменен қазақ шежірелері деректері қазақ қауымдарының рулық құрылымдағы ру басы болған тұлғалардың ата бабалары шыңғысхан мемлекеті кезеңінде одан арғы түркі дәуір уақытына да барып жалғасатындығын көрсетеді мысалы әлкей хақанұлы марғұланның еңбектерінде қазіргі мысалы арғын қауымдарының көптеген ә, ә, тармақтары түркілік кезеңде басмыл масмыл елі басмыл құрамында жүргендігін немесе қарлық қағанатындағы сол оның бір бөлігі сол ә, ә, болат қауымы ретінде аталғандығын ә, сол деректерден байқауымызға болады жалпы ә, қазақ халқының құрамындағы әртүрлі рулық құрылымдар орта ғасырлық жазба шығыстық деректер негізінде ә, мағлұматтарын алу мүмкіндігі бар ә, тек қана ол әрине тиянақты талдауды қажет етеді ә, негізінен ал қараған кезде қазақ халқы үшін ең алдыменен жеті атаны түзіп алу ең басты міндет болған және ұлы ә, жаңағы өз алдына қойған мақсаты деген болғандығын біз байқаймыз ең алдыменен әрине бұл мәселесі тұрғысынан ал қарған кезде мына ә, қазақтың жеті ата ол ә, отбасы неке әлеуметтік қарым қатынастарында байланысты екендігі айтылады яғни қазақ халқының өзіне тән дәстүрінің бірі жет атаға дейін қыз алыспау ә, сол мақсатта ә, мысалы қазақ халқында қыз ұзату дәстүрі қалыптасқан қыз ұзатуда сың, сыңсу ә, оның аясында сыңсу салты бар екендігін білеміз ә, сыңсу салты сол қыз ұзату дәстүріне тікелей байланысты Ә, бір ә, мәдени салт екендігін аңғаруға болады ә, негізінен ә, жеті атаға дейін қыз алыспау және қызды жеті өзеннен ат, аттап өту аттап өті жеті өзенді аттап ұзату деген мағыналардағы сөздер ол сол ә, бұрынғы түркілік қазақ кезе, одан кейін қазақ кезеңіндегі ә, осы ә, далалық қауымдардың әлеуметтік құрылымына қызмет ететін ә, ерекше дәстүрлі институттар болғандығын аңғаруға болады енді ә, қазақ шежірелерінің ә, электрондық нұсқанда ортақ ортақ жиналу ә, міндетін атқарып жатқан бірнеше ә, интернеттік ресурстар бар екендігін байқаймыз мысалы ең алдыменен ә, елім kз деген ә, интернеттік ресурс аясында бұл іс жүзеге асыру бір ұмтылыс жасалды қазіргі уақытта тумалас кзет деген ресурс аясында жаңағы сондай бір бағдарламалар жасақталып жаңағы қазақ шежірелерін генеалогиялық мағыналарда жинақталуына қызмет ететін ә, сондай заманауи сандық технологияларды пайдалану тәсілдері дам, дамып жатыр алайда қазақ шежірелерінің ә, ә, оның мағыналары өте кешенді екендігін ұмытпауымыз керек өйткені қазақ шежірелері тек қана ата текті ә, таза генеологиялық тұрғыда көрсетуді көздемейді ол қазақ шежірелері аясында тарихта болған тұлғалардың олардың қоғамға деген ізгілікті ә, амал әрекеттерін баяндау олардың ә, тұлғалық қасиеттерін суреттеу сияқты ә, жақсы менен байқалады мысалы мәшүр үсіп қазақ шежірелері еңбегіне назар аударатын болсақ онда Ә, қазақ қоғамында болған әйгілі тұлғалардың хан билердің батырлардың сұлтандардың төре тұқымдарының ә, және қатардағы шаруалардың ішінен шыққан әйгілі адамдардың ә, адами кісілік қасиеттерін суреттеуге негізделетіндігін байқауымызға болады ендеше осындай ә, дәстүрдің жан жақтылығын да біз ескеруіміз керек болашақта ә, бұның барлығы ә, тарихи ә, тұрғыда тарих ғылымының еншісіне тарихи дерек көзі ретінде айналымға ену тиіс деп ойлаймыз